Өңірде жаңадан тағайындалған мәслихат депутаттары белгілі болды. Облыстық сайлау комиссиясының мәліметінше сайлауға түскен 9 адамның ішіне жерлестеріміз 3-еуін таңдаған. Айта кетейік, солтүстік Қазақстанда халық қалаулылары наурыздың 26 күні кезектен тыс өткен сайлау нәтижесінде белгілі болды. Облыстық мәслихатта өз орнын босатқан Ирина Туфатулинаның орнына шаһар тұрғындары Екатерина Старсинаны лайық деп таныды. Оған 71% дауыс берілген екен. Осылайша 23 жастағы нәзік жанды Петропавлдағы ең жас депутат деп танылды. Ол қалалық жастар бастамалары орталығында нұсқаушы болып жұмыс істейді. Енді Екатерина Старсина 28-ші сайлау округіне жауапты. Сонымен қатар кезектен тыс сайлау Ақжар ауданында өтті. Айта кетейік, халық қалаулыларын таңдауға 9000-нан аса жерлестеріміз қатысқан. Средний возраст выдвинутых кандидатов составил 34. Сайлауға түскендердің орта жасы 34-ті құрайды. Олардың барлығы жоғары білімді. Депутаттарды таңдау кезінде ешқандай заң бұзушылық орын алған жоқ. Ақжар ауданында жаңадан екі халық қалаулысы тағайындалды. Бұл орынға Ленинград ауыл шаруашылық колледжі директорының орынбасары Амангелді Көпеев пен Ақжарқын орта мектебі директорының орынбасары Рашид Жамбаев лайық деп танылды.